Зей муниципал районы башқарма комитетінің ешілер ішілер идересі 2016 жылда башқарған ішілеріне емуақ есап, 2017 жылға бұрышларына белгілей. Коллеги отырышында түп доклад білен идера башлағы Елена Павлова шықты. Ол өз ішенліклерінің түп юнер ішілері, ерішілген оңшылар тұрында сүйледі. Башқа районлардан ойырмалы боларақ, бізде ешілер ішілер идересі физкультур хәм спорт идересінен ойырым ішілей. Бұ ешілер сиясетін тиешілі юғарлықта олып бару мүмкіндігін бере. Районда көп кіне республика программалары ішлеп келе, өз ішенліклерін патриотик тәрбие Бие беру юнелишінде құрушы клублар бехесап, кадрлар білен тәкмінетуде проблемалар юқ дейерлік. 78 сотрудников... 78 іші хан қызметкерінің 37-сі юғары білімлі, 7-сі юғары білім беру юртларында оқи, қалғанлары орта хынәри білімге хем орта білімге иеді Елена Павлова. 2016 жылда 10 білгеш түрлі білім көтеру курсларында оқып қайтты. Олар білен бірге шәйір хем районыбыз ешлерін жәмбіетке файдалы шахыстар етіп тәрбиелерге тырышабыз. 2017 жылда ешлер ішілер идересіне тағында зұррақ бұрышлар еклене ел муниципал районда балалар хәм ешлер елі деп иғлан етілді. Бигеректе ауыл ешлерін активлаштыру юлларын ізлерге керек. Хазірге бірнеше ауыл жерлігіндегіне ешлер ұйышмалар ішлеп келе, оларыны барысында да болдыру зарур. Мұның үшін ұзартынан башқаларыны ерте оларлық актив егіт хәм қызларыны барларға керек. Коллеги отырышын емуақлап шығыш ясаған башқарма комитеті жетекшісі Илнар Хафизов та шушы фикірні қуетледі. Қортайып барушы ауылларымыздың келешегі бүгінгі ешлер қолында.